Құрметті көрермен, жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың құтты қонағы эксперт, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының қызметкері Шынар Әлжанова. Шынар ханым, қайырлы таң, қош келдіңіз. Көмекіңіз қалай? Жақсы, жақсы, рахмет. Міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру биылдан бастап күшіне енді. Осы жүйе қазір қандай нәтиже беріп жатыр? Азаматтарға тиімділігі неде? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап енгізілген болатын. 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс берушілер төлей бастады. Биылдан бастап барлық санаттар төлеп жатыр. Енді әзірге нәтижелер туралы қорытып көп нәрсе айтуға болады. Енді бұл эфирдің несіне сыймайды. Ең бір қорытып айта кететін нәрсе, халық қазір КТ, МРТ деген сияқты жаңағы жоғары технологиялардың көмегімен жасалатын қымбат операциялар бар, қымбат гормондар бар, мысалы бір екеу-үшеуінің өзі 10 мың теңге болатын. Сондайларды тегін тапсыруға болады. Жалпы енді бұрында қалтамыздан төлейтін едік қой, жаңағы салалық дәрігерлер дейміз қой, лор, жаңағы эндокринолог деген сияқты, солардың барлығын осы пакеттің шеңберінде алуға болады. Негізі құқығын білсе, жаңағы қалай алу керек екен жолдарын білсе, пайдалануға болады. Тамаша. Иә, енді айтып отырсыз ғой, енді құқығын білсе пайдалануға болады. Енді құқығын білмейтін азаматтар қаншама, енді соларға бір енді жаңа бір кеңес беретін жақсы біздің эксперттеріміз болса, сол орында отырып жаңағы құқығын түсіндіріп беретіндей, мысалы енді әрбір жерде түсіндіре бермейді ғой. Ол жарайды, енді мынау жаңағы әлеуметтік міндетті медициналық сақтандыру қорына әр азамат айына қанша ақша төлеу керек? Міндетті медициналық сақтандыру жүйесінде жалпы бірнеше категорияға бөлінген. Жаңа мен айттым, 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс берушілер төлеп келе жатыр. Жұмыс берушілер биылдан бастап қарамағындағы қызметкерлерінің жалақысының 2% аударады. Содан кейін 2% аударады. 2% аударады. Иә, еңбекақы несінен, қорынан аударады. Яғни сіздің жалақыңыздан ұстамайды. Содан кейін сіз бен біз, яғни жұмыскерлер, біз жалақымыздың 1% аударып отырмыз биылдан бастап. Содан кейін мемлекет тарапынан сақтандырылатын үлкен бір шоғыр бар, үлкен санат бар. Ол 11 миллионға жуық адам, 15 санат, оның ішінде зейнеткерлер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, көпбалалы аналар. Көпбалалы аналар болғанда алтын алқа, күміс алқа мен марапатталған аналар кіреді, 4 бала бұған кірмейді. Сосын жұмыс істемейтін жүкті әйелдер, 18 жасқа дейінгі балалар, атаулы әлеуметтік көмек алатындар, 1-ші, 2-ші, 3-ші топтың мүгедектері, балалық шақ мүгедегінің күтушісі, қамқоршысы дейміз, сол сияқты жалпы барлығы 15 санат жұмыс істемейтін оралмандар 1 жылға дейін көшіп келгеннен кейін. Осы сосын жұмыссыз ретінде ресми тіркелген азаматтар, олар үшін мемлекет ай сайын ақша төлеп отыр. Ал егер азамат міндетті әлеуметтік сақтандыру, медициналық сақтандыру қорына тіркелмесе, ол қандай, қалай ем-дом ала алады? Бізде биылдан бастап медициналық қызмет 2 пакет шеңберінде көрсетіледі. Мемлекеттік тапсырыс шеңберінде орындалатын кепілдендірілген медициналық сақтандыру пакеті бар. Екіншісі медициналық сақтандыру пакеті. Жаңағы тегін пакет ол еліміздің барлық азаматтарына, Қазақстанда тұрақты тұратын шетел азаматтарына көрсетіледі. Сақтандырылса да, сақтандырылмаса да сол қызметтер ала алады. Яғни мынау шұғыл жағдай туындаған кезде азаматтар медициналық көмексіз қалмайды. Оған жаңағы санитарлық авиация бар, бұрынғыша жедел жәрдем шақыра алады, учаскелік дәрігерге қарала алады. Мынау жаңағы қан талдауы сияқты жаңағы маңызды дейміз ғой, сондай ең алғашқы қажетті анализдерді де осы пакет шеңберінде тапсыруға болады. Бұл сіз қазір сол медициналық қорға тіркелмеген азаматтар жайлы айтып тұрсыз ғой? Сақтандырылмаған азаматтар, жарна төлемеген азаматтар. Яғни азаматтар жарна төлесе де, төлемесе де жаңағы шұғыл көмекті ала алады. Бұрынғыша экстренді жаңағы шұғыл жағдайларда ауруханаға апаруға болады. Мысалы, жүкті әйелдер толғақ қысқан кезде барып, мысалы, тегін босан алады деген сияқты. Оған мемлекет осы пакетке жыл сайын 1 триллион теңгеге жуық қаражат бөледі. Енді Шынар ханым, айтып отырсыз, жалпы осы жаңағы осы қорға жаңағы айтып отырсыз ғой, жұмыскерлер өздерінің жаңағы жұмысшыларының 2% төлеп отырады және өздеріміз 1%-ымызды төлеп отырамыз. Енді осы өзінің жалақысына байланысты адамдар төлейді ғой пайызды. Біреу аз төлеу мүмкін, біреу кен төлеу мүмкін. Енді осы орайда осы адамдарға медициналық қызмет көрсету айырмашылығы бола ма? Өздерінің
көлеміне байланысты. Өте қызықты жақсы сұрақ. Бұл біздегі медициналық сақтандыру жүйесінің артықшылығы да осында. Бізде әлеуметтік деп аталады. Себебі азаматтар әркім өзінің қалғадарынша төлейді. Біреудің айлығы 200 мың, 300 мың болу мүмкін. Біреу 42 мың алу мүмкін, мысалы 500. Сондай жағдайда әркім жаңағы фиксированы дейміз ғой, белгіленген мөлшерде төленеді. Мысалы, бұл бір адам үшін 3 мың теңге, 3% төленеді. Мысалы, айлығынан 2% жұмыс беруші төлейді. Сіздің айлығыңыздан 1%, 3% аударады. Сонда 3%. Бірақ, мысалы, бір адам жаңағы бізде өзін-өзі жұмыспен қамтыған деген санат бар ғой. Сол санат ай сайын 2125 теңгеден төлейді. Бір жылда 25 мың теңгенің төңірегінде мысалы ақша аударады. Бірақ жаңағы егер көрсетілімдер болған жағдайда, ол мысалы жаңағы КТ, МРТ деген сияқты сондай қызметтерді ала алады. Мысалы, өзіңіз білесіз, магнитті резонанстық томография дейміз. Мысалы, омыртқаның бір бөлігін түсірудің өзі 20 мың теңге тұрады бізде орта бағамен. Яғни біз сол өзіңіз жұмыспен қамтушы азамат жылда, бір жылда 25 мың теңге төліп сол қаражатқа. Мысалы, бірақ рет тұратын МРТ-ның ақшасын жылда бір рет төліп, бірақ қажетінше көмекті ала алады. Қажетінше дегенде ол, демек, шегі жоқ. Ай сайын барса да болады. Шектелмейді. Сосын, мысалы, егер әр азаматтың өзінің жинаған ақшасына қызмет көрсетілетін болса, жинақтау жүйесі болса, егер бізде ол тиімсіз болар еді. Мысалы, бізде босандырудың өзі, жаңаға роды без осложнений деп аталады, соның өзі 90 мың, 100 мың теңгеге барады. Өкпе қабынуы бар ғой, пневмония дейміз. Соның өзін емдеудің өзі 80-90 мың теңгеге барады. Несі де, оның барлығы бізде сол екі пакет шеңберінде көрсетіледі. Сол пакеттегі кіреді. Демек, бір жылдық жаңағы төлемақысын төлеп қойса, жаңа 25 мың теңгеде, демек, жаңағы әр түрлі дерттерден сіздер сақтандырасыздар. Пневмония болсын, МРТ, КТ. Консультативтік, диагностикалық көмек дейміз. Сосын, салалық жаңағы өзге специалистерден, салалық мамандардың көмегі бар. Жаңағыда КТ, МРТ деген сияқты, сосын ВТМО дейміз бар ғой. Бұлын алмастыру, көздің қарашығын алмастыру деген сияқты жоғары технологиялардың көмегіне жасалатын қызметтер бар. Оталар? Барлығы осы сақтандыру пакетіне кіреді. Жоспарлы ем, ауруханаға жоспарлы түрде жатқызып емдеу. Соның барлығы осы сақтандыру пакетінде. Жалпы енді сақтандырылған тиімді. Менің ойымша мүмкіндік біздің осы жалпы тұрғындарға, Алматы қаласының, Қазақстанның тұрғындарына жақсы мүмкіндік, өйткені бір сақтандырсаң, өзіңнің жаңағы болашағына сеніммен жүре бересің. Енді қазіргі таңда сіз осы жаңағы міндетті сақтандыру, ол біздің осы медицина саласындағы жалпы бір болашаққа, жарқын болашаққа жақсы қадамдардың бірі. Енді қандай өзгерістер енгізу қажет қазіргі таңда осы дәл медицина саласына, сақтандыру саласына жақсарту үшін? Енді жалпы медициналық сақтандыру бұл өте күрделі, бірақ қажетті реформа. Өйткені біздің денсаулық сақтау саласына қаражат жетіспейді. Жаңа мемлекет бөлетін 1 триллион теңге ол жетпейді. Сондықтан да біздің халық жаңағы салалық мамандарға, өзге специалистерге жаңағы мен айтқан КТ, МРТ, УЗИ барлығына мысалы тегін түсеміз, тегін жүреміз, ақыл түрде түсеміз деген. Енді өйткені жетпейді жаңағы медицинаға жұмсалатын, денсаулыққа жұмсалатын қаражаттың 40% біздің халықтың қалтасына шығады осы күнге дейін. Сондықтан да медициналық сақтандыру енгізілді. Енді көш жүре түзеледі дейді, болашақта бар жақсы болады деген ойда. Енді Шынар ханым айтып отырғанша, жалпы осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы көмекке жүгінген азамат егерде қажетті көмекті алмаса, ол қай жерге шағымдану керек? Өте жақсы сұрақ. Біздің медициналық сақтандыру қорының бірыңғай байланыс орталығы бар, 1406. 1406? 1406. Тәулік бойы істейді? Тәулік бойы жұмыс істемейді. Таңертеңнен кешке дейін жұмыс істейді. Сол жерге хабарласып, сол жерде бізде сарапшылар бар, солар арқылы хабарласуға болады. Қордың 17 филиалы бар. Соның біреуі осы Алматы қаласындағы біздің филиал. 1406-ға хабарласып,
біздің телефондарымызды алса болады, сөйтіп қабарласа, біздер мүмкіндігінше шағымданған адамға мүмкіндігінше көмектесуге тұрсамыз. Сосын қордың fms.kz деген сайты бар, сосын мынау әлеуметтік желілерде аккаунттарымыз бар, сондай-сондай каналдар арқылы шағымданып, сұрақтарын жолдаса болады. Бәрекелді, енді Шынар ханым, өте пайдалы ақпараттар шын менде. Мен өзім қазір қызығып отырмын. Енді бірінші кезекте мен өзімнің отбасымды барып, осы міндетті сақтандыру қорына енгізіп, тіркеліп қою енді менің бір парызым болады бүгіннен бастап. Сізге көп-көп рахмет. Деніңіз сау болсын, күніңіз сәтті болсын. Келгеніңізге рахмет. Рахмет, сау. Жақсылықта ғана көріскенше.